достар, Астана Моторсқа қарасты Бавария авто орталығы бүгін жаңартылған X1-ді көрсетіп жатыр. Ол жеке кел, көр, машина қалай екенін байқап қайт деген. Мінекей, алдарыңызда жаңартылған X1. Бірден айта кететін жайт, көліктің алдыңғы және артқы жағы қатты өзгерген. Оны мына алты қырлы көзінен байқауға болады. Алдыңғы оптикасы неке жаңа буында BMW LED деп аталады. Бампер өзгерген, тұмсығы не қосарланған. Рестайлға дейінгі нұсқамен салыстырғанда сырттай біраз айырмашылық бар, ал негізгі шанақтық панельдері бұрынғыша қалды. Неке байқағаныңызды артқы оптика нандай LED сызықшасымен қиыс келетін. Рестайлға дейін ол былай тік келетін, мына жерде бітіп қалатын. Қазіргіде, бірай жерге дейін барады. Салондағы өзгерістер жайлы. Алдыңғы панель түрлі түсті болып жанатын болды көлік оталған кезде. Ортадағы монитордың ең үлкен диагоналін сіз навигаторсыз сатып аласыз. Ортадағы консольдағы батырмалар, алдыңғы панельдегі мына батырмалардың бәрі бәз қалпында бұрынғыдай. Амбиент жарықтары кішкене өзгерді рестайлға дейінгі X1-мен салыстырғанда. Бұл машина жапондардан Toyota RAV4-ке және кәрістердің шағын кроссоверлеріне бәсекелес, өйткені бағасы әр алуан, ең төменгі комплектациясы 11.900.000 теңгеден басталады. Ең мықты нұсқасын 18 миллионға сатып аласыз. Яғни баға диапазоны үлкен. Әл-Фарабидегі Вилла дель Фьорияның жанында сырғанауға арналған мұз айдыны ашылды. Қазір қанки тебеміз. Алеш, қанки тебесің ба? Кеттік бе? Спортмастерде балаларға арналған аяқ киімнің үстінен киілетін осындай конькилер бар. Сатып алыңыздар. Давай, давай, давай. 1.6 турбо. Бас. Әкімдіктің мына бастамасы жақсы болды. Мен білетін мұз айдындар қаланың әр жерінде орналасқан. Біреуі тұңғыш президент паркінде, екіншісі осы Әл-Фараби бойындағы Вилла дель Фьория жанында, үшіншісі 28 панфиловшылар паркінде. Ересектерге арналған конькидің біраз салмағы бар, сондықтан еріндім ары-бері тасығанға. Одан да балашағыма сырттай қарап ләззат алайын. Кез келген қала тұрғыны немесе қонағы коньки болса, осы жаққа келіп тегін сырғанай алады. Сәлем, Алентай! Respect on my name, I'm a Birdman. This hibbity hibbity hip hop radio sway. Every day, more for K. I'm a good symbolism. Біздің жаңа ән, сенің мойныңдағы алтындай. Бағамыз қымбат және қалып бұрынғыдай. Жаңа сән үлгісімен бір жерде тұра алмайым. Бәрінің есінде қалу ұсымасы лайт. Бүгін ел астанасында Қазақстан Республикасының сауда және интеграция вице-министрі Жанель Күшікованың, мемлекеттік кіріс комитетінің төрағасы Марат Сұлтанғазиннің және ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаевтың қатысуымен орталық комитетте баспасөз жиыны өтті. Аталған конференцияда шенділер елдегі шетелдік көліктердің жай күйін түсіндірген. Билік өкілдерінің мәліметінше армениялықтардың қазақстандықтарға көлік сатуы Евразиялық экономикалық одақ шарттарына қарама қайшы. 2014 жылдың 29 мамырында қол қойылған құжаттың 3-ші қосымшасындағы 35-ші тармағында былай делінген. Армения азаматтығы бар тұлғалар ғана Евразиялық экономикалық одақтың өзге елдеріне көлігін уақытша кіргізе алады. Армениялық көліктер 3-ші тұлғаларға тіпті сенім қатпен берілмеуі тиіс. Көрдіңіздер ме, екі арада қарапайым халық жапа шегіп отыр, ал пайда көрген Армения үкіметі. Ел азаматтары шетелге аттанып, жаппай көлік әкеле бастаған кезде билік қайда қарады, осындай заң бар екенін неге ертерек айтпаған? Жігіттер, сендерге айтарым, уақыт барда, мүмкіндік барда
тезірек көлікті шетелге апарып сатып жіберуге тырысыңыздар. Өйткені льготалық кезеңде, яғни 2014 пен 2020 жылдар аралығында Қазақстанға кіргізілген көліктер Евразиялық экономикалық одақтың тауары болып есептелмейді.